Қазір, қазір. Сосын, Нұрс, бізде ше, бізде простой адам жоқ, бәрі бизнес. Байқадық, байқадық, байқадық. Бәрі жеке кәсіпкер. Короче, былай, Нұрс, біздікілер ше, жағдайдың бәрін жасап тастап, чисто жар іздеуге кіріскендер ғой. Әңгіме жоқ, әңгіме жоқ. Роза. Мынандай ғой, Сержан, сен білмейсің ғой бұның тактикасын. Бұл осылай сөзге айналдырады, андай ұтылып қалсын деп өтірік сөзге айналдырады. Біліп отырмын оны. Бермес. Біліп отырмын оны. Давайте. Бір корона, бір роуз керек, достар, 110 дейді. Ағаш, делай! Давайте. Бір корона. Ағаш, делай! Не значит Кингті іштейсің. шақырсай, ей, Корона. Кингті шақырсай, Нұрс. А? Бля. Кингті шақыр, Кингті. 110, 110, 110, 110, Рахмет. 110. Елник, Елник бір бәлесте Бекбулатова жоқ па? Тоғыз роза керек ау. Фуаным. Ағаш бір бәлестік та Айсар, рахмет. Ағаш бір собрат ей өттік базар. Булатова келді. Рахмет, жаным. Айдар, Үш икс. рахмет. 3 икс басталды, давайте. Үш икске, е. Леопард қазір бірдеңені. Әсема, рахмет. Делай! Үш икс. Давайте үш икс, үш икс, үш икс. Ана жақтан көріп алайық. Ай, бе! О, Потолок. беттеді. Потолок. Бетіне қарап. Рахмет, жаным. Ай, Мә, шеше, о, мына. Ержан, кете беремін, не бар мынау? Сатып жатыр. Ішіп алған ба мыналар? Жаным. Рахмет. Қажыбаева, рахмет. Аналар атап Ё-моё. қазір 10 000. 5 секунд. Ойбай, шешесі, мынаны не білемін мынау? Рахмет, жаным. Ойбай, мынау не? Ема, жаным. Жез Красава. андай счетка көтермегенге біраз болды ғой. Біз массовка екенбіз да? Шы, рахмет айтып алайық. Рахмет, жан, менің красотка. А, немен атып жатыр ғой? Сайрамға барайын ба? Атып Ағаш, Сержаннан озып кетейік. Мен тұрған Сұрашы, сен жақта не бар ма? Перчатка бар ма? Сұрашы біреулерде. Бізге қазір перчатка керек болады. Перчатка бар бізде. Да? Бар. Бізде бәрі бар. Қазір, если что, 30 секундта қос. А, Қажыбаев, сенде бар, иә? Қазір 30 секундта ана жақта перчатка болса, біз жақта қойып тастаңдар. Мынандай счетпен ұтылып қалып, адамдардың еңбегін Төбелес болып жатыр. Төбелес болып жатыр. Төбелес болып жатыр. Бар ма? Қой, давай, қой деп жатыр. Қой. Перчатка не керек саған мына очкомен? Ой, сендер алдамаңдаршы. Алдап тұрған жоқпын мен. Тура мен тұрмын Әлі ғой. қойма. Мыналар баккан сатады. Мен бар ғой, Төрт үш Индираны тұғын. танысам, Индира Соны үш рет басшы. сатады. 85. 11 адам лайк жетпей жатыр мына счетқа. Қойса қой. Ер жігітпен кірші дейді. Ебай. Ер жігіт аға бос емес ау. Травма болды ғой бізге. Еңлікте 18, әлі 11 мыңды 18. Травма болды ғой вообще. А? Біздер де ойнайық та енді. Жаңа деген болдым деп жатыр еді ғой леопард. Нағаз, делай! Секундта қоямыз, 30 секундта. Делай! Қазір қоямыз. 30 секунд деп жатыр. Тоқта, Сайрам Тұман бар ма? қайдағы ма? Қажыбаева, Тұманмен бірге қойып тасташы перчатканы. Рахмет, жаным. Тұман болса, Тұман тоже Блин, қойып олар да тасташы. отырады ғой. Кеттік, перчатка қойды ал. Перчатка басып тұрып. Нағаз, делай. Кірді, кірді, кірді. Рахмет, Давай, жаным. давай. Таныспыз ба WhatsApp-ын? Жаным. Рахмет, жаным. Рахмет, леопард. Қыз бала ғой. Тұман қойыңдаршы біреуің. Тұман қойыңдаршы. Болды, өтпеді. Болды, Сержан болды. екеуміз, Сержан екеуміз болмаса, бұл екеуі бот екен ғой, а? Қажыбаева, рахмет, жаным. Ищи. Адам есесін ренжіп жатсың, иә? Иә, кірмей қалды. Тың, тың, тың. Ақ жұмыс істейсіңдер десе. Рахмет, жаным. 10 секундта. 11 адам лайк жетпей жатыр. Неме атып жатсыңдар деп. Ұтылды. Бопты енді, бір ұтылсақ та бір андай счетпен ұтылған жоқпыз енді. Иә, иә, достойно ұтылдыңдар, достойно, нормально. Ұтылсақ та достойно. Міне, қашып кетті. Сержан екеуміз қашып кетті. Ұнатпай. Неме дейді? Ұнатпай отырсыңдар, иә, бізді? Ұнатпай отырмын, ұнатпаймын бұл. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Ойлап өтеміз. Бұйырған Давайте, кетсін, лайк. жүгірген жетпейді. Нағашылар, мен тұрған Яқ, төрт мен бұрышты үш рет басып қойсаң, Мынандай лайктан бермейді менің болды. бар. Лайктан бермейді, мен тұрған Біраз төрт бұрышты болған. үш ақ рет. Дальше көреміз. Ақерке жатып айырып жатыр ғой, а? А, ақерке жат. Бұрын атам айтушы еді, жатқанға құдай бермейді деп. Атам өтірік айтқан емес. Нұрия. Аталарың қалжыңдап жүр ғой деймін, иә, родной, соңғы кезде. Қалжыңдап жатқанға бермейді деп. Жатсай сен де. Жатқанға наоборот беретін сияқты ғой. Мен тикток ашқалы бері жатамын да кіремін ғой, болды. Лайк басамын. Жатып алып жүр ғой бәрін. Өлең айтпай жатсың ғой, братан. Мына счеттармен өлең айтпақ түгел ше, даусың ба, кетіп қалғансың бері. Мен бар төрт бұрыштыға, Сержан бар төрт бұрыштыға, бәріміз лайк басайықшы, лайк. Өлең айтатындай не болмай жатыр да, жоқтау айтатындай болып жатыр мына Лайк счеттар. басайық, давайте. Мадинаның мамасы. Сен де жатамыз ау деймін, сол екі бүтін көрпені қыстырып ал. Мен жазып отырмын, Мадинаның мамасы. Организованно Екі икс. группировкалар. Екі икс. Мадина, Еркін Мадинаның мамасы шығар, маған да жазған алдында. Я, адам ойын бұзбай. Еркін Мадинаның мамасы Сержанға не үшін жазып жатыр? Жоқ, алдында маған да жазған, қатысушыларға иногда жазады сөйтіп: «Привет, қалайсыңдар?» Апырасың. Жағдайым. 12 роза, жаным, рахмет. Давайте, Роза. Давайте, роза. Он. Ана Роза. 10 роза, 10 роза. Мынандай жіберсең де болады. Роза, давайте. Неткіші. Көп көзді. Рахмет. Ұстап отыр. Мынандай болады. Өте алмадым. Кет, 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 үлгереміз. Давайте, роза, роза, бәр адам бір бірден. Бір роза үлгермей қалдық. Сендер өттіңдер ма, Ақерке? Өтпедіңдер ма, Ақерке? Қажыбаеваны шалып. 12 роза қояды да, иә, Тик Токта да. Соны айтамын. 10 қоса болады ғой. Соны айтамын, 12 отырса. 12 адамымыз жоқ розада. Қасындағы кім? Жиен ғой. Жиенмін ғой. Жиен ғой. Жиенмін ғой. Нағашы бар ма? Нағашы жиенге 40 ешкі қарыз дейді, беріп жатыр, жайлап құтылып жатырмыз. Сіздер қашан бересіздер? Қоятын адам шақырдым. Сіздер маған қазір бастай бермейсіздер ма? Сен сол кезде басшымен кеттің, аға. Бастан шығып кеттім. Лей, рахмет. Осы. Ауру құтылатын сияқты болып тұр, қане, мыналар перчатка қояды қазір. Ол ғой дейді. Ал. Бля, ол Ол түрі кімге ұқсайды, айтсаң? Ол түрі кімге ұқсайды, айтсаң? Тағы ұқсайды ғой, просто бұл мұрны пұшық та. Маған Маған қараңдар. Ол мұрны пұшық та. Ұқсамайды вообще. Сен қырым мұрын. Ұқсамайды. Ұқсамайсыңдар ма? Зербай. Нағаш, давай, әңгімеге айландырып жатырмын ғой, сделай. Кеттік, кеттік, лайк. Кімді кімге ұқсатып жатыр, не істеп Мен жатыр? тұрған төрт бұрыш үш рет, мен тұрған төрт бұрыш үш рет көрші. Ей, сонда ең сүмелек мен. Бағанағы 18 мыңым қайда? 18 мың, 18 раундқа бөлуге болады. Не дейді, не дейді? Вообще, көке, ассалаумағалейкум. Алып қашам. 18 мың 18 раундқа бөлуге болады. Білмеймін, біреу. Секунд көр дейді. Мені ма? Иә. Соған сондай қылып отырасың ба? Білмеймін, жаңа интернет қосып отырады ғой. Сержан, қойғызшы біреуге перчатка.